Спорт жаңалықтары. Қала маңындағы Абай ауылында республикалық ат бәйгесі өтті. Бірінші болып атшабарға атай жарысының жүйріктері шықты. Екі айналымдық қысқа қашықтықта 25 тұлпар шапты. Бұл сайыста шымкенттік шабандоз оқ бойы оза шығып, мәре сызығын бірінші болып кесті. Ал құнан бәйгеде 20 қыл құйрық жарыс жолына шықты. 12 шақырымға созылған аламанда тағы да шымкенттіктердің мерейі үстем болды. Қызығы сол, қос бәйгеде Бағжан Айдаралы есімді шабандоздың тұлпарлары мәреге бірінші болып жетті. Осылайша 14 жастағы жеткіншек екі сайыс нәтижесімен үздік атанды. Мұнан соң көпшілік аламан бәйгені тамашалады. 24 шақырымдық жарыс жолына 20 сәйгүлік шығып, оның бесеуі ғана мәреге жетті. Бұл сында Нұрым Орынбасар мінген Тараздың тұлпары топ жарып, бас жүлдені жеңіп алды. Тай бәйгеде, құнан бәйгеде, аламан бәйгеде жақсы болды. Басты мақсат оту болды. Асықпай соңғы 500-ге дейін ұстап отырдым, сөйтіп бірінші келдім. Қарсыластарымды соңғы 500-ге жетпей жатып қалдыра бастадым. 500-ге дейін асықпау керек қой. Аттармен қатарласып отыра беріп, 500-ке келген кезде басын жіберіп. Байгіде тактикам өйтіп топқа кіргізу болмады. Осылай солай алдымен отыра беру болды. Соңғы ұрқа кеткен арғы бетті екінші болып баратын байталым демалдырып, сосын финишіне апарамай бұрылған соң байталым көтер деп Алланың қалауымен бірінші орын келдім. Биылғы үшінші жылым шауып атқан. Өткенде 26 күн Атырауда машина оттым.